Бұл құлынның суретін әлеуметтік желіге салып, атын қалай деп қойсақ деп ұсыныс жасап едік. Көбі байлық деп қой деді. Сондықтан бұл құлынның аты байлық болды. Бұл бауырсақтың баласы, бауырсақтың еркек құлыны. Бұның аты байлық болды. Байлығы қазағымның кең даласы, ырыстың ұясындай сай саласы. Туған жер қасиетіңнен айналайын, қазақтың таусылмайтын қазынасы демекші. Байлық деп әдейі арнайы сіздермен ақылдасып отырып қоюымыздың себебі шыныменен болашақта мықты айғыр болсын, өрісі кең жерде жайылып, тұқымы тардай шашылсын, қуатты, қайратты, тиекті, мықты айғыр боп өссін. Бұйырса күзге қарай бұдан да жуан боп жалпияды ғой бұл.